Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бұл баспанаға бағыт бағдарламасы. Тікелей эфирін тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Жастарға арналған жалдамалы пәтерлерді салу үшін бюджеттен 65 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бұл бағдарламамен баспаналы болудың талаптары қандай? Бүгінгі бағдарламамызда біз жастар мен жас отбасыларға үйлі болу үшін қандай мүмкіндіктер қарастырылғанын айтамыз. Сонымен қатар бастау жобасы бойынша бизнес бастаудың жолдарымен де таныстырамыз. Біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс істейміз. Тақырыпқа сай сұрақтарыңыз болса 75-76-56 немесе 75-76-30 номеріне хабарласыңыздар. Сонымен қатар 8-747-575-76-30 WhatsApp нөмірімізде бар. Тек сауалдарыңызды айтып, видео жолдауды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Елімізде жастар және жас отбасылар әрбір өңірде жергілікті әкімдіктің тұрғын үй қоры мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі және Қазақстанның ипотекалық компаниясы арқылы өзге санаттағы азаматтар сынды кезекке тұру арқылы баспанаға қол жеткізе алады. Сондай-ақ жастарды сатып алу құқығынсыз жалға берілетін баспанамен қамту бағдарламасы жұмыс істейді. Өткен жылы жастар жылы аясында басталған жоба әзірге тек республикалық маңызы бар Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент сынды қалаларда қол жетімді. Жоспарға сәйкес 2019-2021 жылдар ішінде әр жыл сайын 3000 пәтер беріледі. Олар қалада жұмыс істейтін жастарға 5 жылға жалға беріледі. Былтыр осы мақсатта 3 қаланың әкімдігіне 14,4 миллиард теңге мөлшерінде қаражат бөлінді. Жалпы 3 жылға 64,8 миллиард теңге қарастырылған. 2019 жылы аталмыш бағдарламамен баспаналы болған жас отбасылардың біріне біздің түсіру тобымызда барып қайтқан еді. Бірге көрейік. Өткен жылы тәуелсіздік күні қарсаңында Елордада жұмыс істейтін жастарға пәтер берілді. Сол 1050 пәтердің бірі Сапарғалиевтар отбасына бұйырыпты. Біз қазан айында естедік осында жастарға бағдарлама болатын. Содан кейін қараша айында тапсырдық документ, 9 қараша күні соңғы күні үлгеріп. Мемлекеттің осындай бағдарлама ұйымдастырып отқанына көптен көп рахмет айтам. Бұл біріншіден жастардың, мысалы, пәтерсіз жүрген қаншама жастар бар. Өзіміз секілді, өзімізде бұның алдында 100 мың теңге, 120 мың теңге жалдап тұрды. Екі баламен тең бөле көбісі ала қоймайды. Қазір мысалы алып, қуанып жатырмыз. Жастарға да осындай биыл да болады деп отыр ғой бағдарлама. Соған айтарым, қатысыңыздар. Жұмыс істеңіздер, еңбек етіңіздер. Жандос пен Ақботаның отбасын құрғанына 3 жылдан асқан екі баланың ата-анасы. Жалдамалы пәтерге үміткерлерді іріктеу кезінде бұл отбасының мүмкіндігі 25 балмен бағаланды. Қазір 51 шаршы метрлік баспанаға ай сайын небәрі 12 мың теңге төлеп отыр. Осының өзіне біз шүкір дейміз. Алда өте көп армандарымыз бар, мақсаттарымыз бар. Осы жерден бұйырса, өз баспанамызды алуға жағдай жасап жатырмыз, өзіміздің болашағымызға. Осы жерде тұрып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Барлық баспанасы жүрген жастарға баспана бұйырсын деп тілеймін. Мегаполисте жұмыс істейтін жастарды қолдау мақсатында салынған бұл үйдегі пәтерлер сатып алу құқығынсыз беріледі. Келісім шарт бойынша жастар жалдамалы пәтерді 5 жылдан кейін босатуы тиіс. Ал Жандос пен Ақбота осы уақыт ішінде қор жинап, армандаған үйлерін сатып алуға ниетті. Сапарғалиевтер сынды өзге де жас отбасылардың жалдамалы пәтер алуға мүмкіндігі бар. Ол үшін мынандай талаптар қойылады. Жасы 29-ға толмаған, жалпы білім беру бағдарламасын игерген, жоғары немесе жоғары оқу орнынан кейінгі білімі бар, жұмыс істейтін азамат болуы керек. Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалаларының бірінде 2 жылдық тұрақты тіркеуде тұруы тиіс. Яғни сіз Алматы қаласында болмаса Нұр-Сұлтан қаласынан үй алғыңыз келе ме, тұрақты тіркеуіңіз осы қалаларының бірінде соңғы 2 жыл болу керек. Және де өтініш берушінің және жұбайының кәмелетке толмаған балаларының атында соңғы 2 жылда ешқандай мүлік тіркелмеу керек. Ай сайынғы табысы 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен кем болмау керек. Яғни 40 айлық есептік көрсеткіш биыл 106 мың теңгеге тең. Екінші деңгей дегі банкте жинақ шоты, яғни депозиті де болуы тиіс. Мұндай жалдамалы пәтерлер бал бойынша беріледі. Яғни ең көп бал жинаған өтініш беруші жалдамалы пәтерді алады. Ал бал қалай есептелінеді? Соған тоқталып өтетін болсақ, мысалға нарықта сұранысқа ие мамандықтар тізімі жасалған бізде министрлікпен қатар. Сол жерде сұранысқа ие 100 кәсіп иесі бар. Сол 100 кәсіп иесінің ішінде сіздер бұны еңбек.кз сайтынан да көре аласыздар. Мен мына жерге жазып өтейін.
Еңбек кезет сайтына кірсеңіздер, сұранысқа ие 100 мамандық тізімі бар. Енді ол жерде көбінесе инженер мамандықтары, құрылысшы, аспаз, сондай түрлі-түрлі 100 мамандық бар біздің елімізде сұранысқа ие. Сол мамандықтың бірін сіз игерген болсаңыз, жаңа айтқанымыздай колледж немесе университет жоғарғы біліміңіз болатын болса, сол мамандыққа сәйкес сізге міндетті түрде бұл бағдарлама аясында, яғни жалдамалы пәтерге 10 балл қосылады. Ары қарай бұл кәсіптің тізімін 2017-2021 жылдарға арналған, жаңа айтқанда еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында бекітілген жергілікті жұмыспен қамту орталықтарынан да сұрап білуге болады, немесе жаңа айтқанда еңбек.кз сайтынан да көре аласыз. Және де екінші ескерілетін бал, өтініш беруші отбасылы болса 5 балл беріледі. Мен мына жерге 5 баллды отбасы деп жазып өтейін. Отбасы. Ал әрбір неке, яғни сіз отбасылы болдыңыз, сіздің үйленгеніңізге болмаса тұрмысқа шыққаныңызға 2 жыл болса, әрбір жыл үшін 2 балдан қосылып отырады. Мысалға 2 жыл үшін сізге 4 бал қосылады дегенде. Ал егер де сіздің бір балаңыз болса, онда балаңыз бір балаға 1 бал. Бір балаға тен 1 бал деп жазып өтейін. Одан кейін әрбір екінші бала, үшінші бала, төртінші бала дүниеге келетін болса, 2 балдан қосылып отырады. Және тағы да бір ескертетін жағдай, жеке кәсіп бастағаныңыз болса, яғни жеке кәсіпкер ИП деп жатамыз, ИП-ыңыз болып жатса, онда сізге тағы да 5 балл қосылады. Бұл бірақ мынандай мәселе ғой, мен бұл бағдарламаға қатысайын, ИП аша салайын деген сияқты болатын болса, онда сізге балл қосылмайды енді. Сіздің мынау жеке кәсіпкер болып тіркелгеніңізге 1 жылдан асу керек, 1 жылдан асса ғана сізге 5 балл қосылады. Одан кейін мүмкін сіз осы уақытқа дейін жеке кәсіпкер ашып, бір 4 жыл жұмыс істеп жатқан шығарсыз. Онда сіздің міне 4 жыл жұмыс істеп жүргеніңізге 5 балл, одан кейін әр жыл сайын сізге 1-1 балдан қосылып отырады. Яғни сіздің жеке кәсіпкерлігіңіз ұзағынан жұмыс істеген сайын сізге де балдың да көбірек қосылып отырады. Өтініш берушінің қызмет салаларындағы жеке жетістіктері де болған жағдайда 2 балл. Бұл дегеніміз мүмкін сіз арнайы бір марапат алуыңыз мүмкін, немесе мемлекет тарапынан қандай да бір гранттар ұтып алуыңыз мүмкін, соның барлығы ескеріледі. Яғни бұл жерде мен 2 балды жұмыспен байланыстырып өтейін. Сіздің жұмысыңыздағы жалпақ тілмен айтсам, марапаттарыңыз, грамота, дипломдарыңыз болса 2 балдан қосылып отырады. Одан кейін бюджеттік ұйымдарда қызмет етсе 5 балл қосылады. Мәселен, егер де сіз мектеп мұғалімі болсаңыз, немесе дәрігер болған жағдайда сізге 5 балл. Одан кейін әрбір сіздің стаж, яғни жұмыс өтіліңізге 1-1 балдан қосылып отырады. Міне, 1 балл. Сіз егер де бюджеттік мекемеде 10 жыл жұмыс істейтін болсаңыз, 5 балыңыз бар, және де 9 жылдық еңбек өтіліңізбен 9 балл қосылады. Сонымен қатар екінші деңгейлі банктерде жинаған депозитінің әр жылы үшін 2 балдан қосылады. Ол кез келген екінші деңгейлі банкте болуы мүмкін, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі де болуы да мүмкін. Мысалға сіз депозитке 3 жыл жинайтын болсаңыз, депозит ашқаныңызға сәйкесінше жаңа айттық, әр жылға 2 балл, онда сіздің 6 балыңыз деген сөз. Сонда сіз міне 29-ға толмаған жұмыс істейтін жас, мына жерде 106 мыңды да қосып өтейін, негізгі айлық 106 мыңнан асу керек. Ол әйелі күйеуінің айлығы қосылмайды, тек өтініш берушінің жалақысы кемінде осылай 106 мыңнан асу керек бір адамға. Енді қараңыздар, өтініш тапсырғаннан кейін мына балдың барлығы ескеріледі, барлығы қосылады, және де база автоматты түрде мына ұбт-ның ұлттық бірыңғай тестілеудің балы сияқты, кімнің балы жоғары сол сәйкесінше пәтерге кіреді. Осындай балдық жүйемен жұмыс істейді. Биыл жалдамалы пәтер беру талаптары өзгере ме, қай қалада қанша пәтер берілмек, осы және де өзге де сауалдарға жауап алу үшін Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар және жас отбасы істері комитетінің төрағасы Мадияр Қожахметпен телефон арқылы тікелей байланысқа шыққалы отырмыз. Қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Біздің тікелей телефон, тікелей эфир номеріміз 75 76 56 75 76 30, Нұрсұлтан қаласының коды 71 72. Мадияр Дүйсенбайұлы, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Дауысым барлығы естіліп тұр ғой? Иә, саламатсыз, жақсы естіліп тұр. Саламатсыз ба? Биыл жалдамалы пәтер беру талаптары өзгере ме? Мен жаңа эфирге балдың барлығын санау жүйесін санап бердім. Қандай да бір өзгешеліктер бола ма? Қай қалада қанша пәтер берілмек, сол туралы да ақпарат айтып өтсеңіз.
Қазіргі таңда сіз басында осы сандарды көрсеткенде 3 мың пәтердің барлығы таратып берілген жоқ. Сондықтан да қазір соңғы пәтерлер берілгелі жатыр. Сосын соның негізінде біз бір сараптама жасап, егер де осындай қажеттілік туындап жатса, өзгерістерді ұсынатын боламыз. Қазіргі таңда жалпы біздің осы жасалған ережеге сәйкес берілген пәтерлер дұрыс деп ойлаймыз. Егер де қазір көпшіліктен қосымша сұрақтар туындаса, онда беруге тырысамыз. Мадияр Мырза, жаңағы әлі пәтерлер беру деп айтып қалдыңыз. Мен түсінгенім бойынша статистикаға сүйенсек, Нұрсұлтан қаласында толығымен беріп болды, иә? Бізде қалғаны Алматы және Шымкент қалаларында. Оның кешігуін басты себебі неде? Оның кешігуін басты себебі қазіргі енді құрылыс мәселелеріне тіреліп тұр. Олар үйді өткен жылы бастап, жылдың соңына дейін салуды үлгермей, қазір соны кілттерін тапсырып таратып жатыр. Бастысы ақша бар ғой бюджетте. Иә, бар, ол уже бар, ол құрылыс жұмыстарының бітуіне байланысты ғой, оның барлығы біткен ақша берілген. Түсінікті. Мадияр Мырза, біз тікелей эфирде болғандықтан бізде әлеуметтік желілерге де сұрақтар келіп жатыр. Мамақ Мадинадан сұрақ келіпті. Ауылда тұрамыз, мұғалім болып жұмыс істеймін, бағдарлама бойынша қаладан үй алуға мүмкіндік бар ма депті. Ауылда тұрады, бірақ қаладан үй алғысы келеді. Қазіргі таңда енді осы бағдарламаға сәйкес ауылда тұрып қалада, осы үш қалада алу мүмкін емес, өйткені 2 жыл сол қалада тұру керек. Ал енді басқа, мысалы, ипотекалық бағдарламаларды пайдалануға болады. Бірақ нақты осы тұрақты тіркеуі 2 жыл болу керек, жаңа айтып өткенімізде. Түсінікті. 3 мегаполистен бөлек облыс орталықтарынан да осындай пәтерлер беру қарастырылып жатқан жоқ па? Енді 2021 деп бір ақпарат көздерінен оқып қалғаным бар. Иә, ондай мәселе қазір талқыланып жатыр. Ұсыныс енгізіледі, бірақ қазіргі ондай қабылданған шешім жоқ. Биыл келесі жылы олар тек қана осы үш қалада болады. Соның нәтижесінде егерде қажеттілік туындап жатса, осындай ұсыныс енгізіледі. Қазіргі таңда нақты шешім жоқ. Түсінікті. Құндыз Жұмағұловадан да бір сұрақ келіпті. Бағдарламаға қатысу үшін жұбайлардың екеуінің де жасы 29-дан аспау керек пе? Неше жыл некеде тұру керек депті. Жоқ, міндетті емес, тек қана өтініш берушінің жасы 29 жастан аспау керек. Бірақ неше жыл отбасы құру керектігі туралы, қанша жыл болса сонша бал қосылады, оның несі басқа талабы жоқ. Мадияр Мырза, енді өткен жылы осы жастар аясында 90 айында пәтерлер беріле бастаған еді. Енді биыл 2020 жоспар бойынша қашан беріледі? Осы пәтерлердің құрылысы, жаңа 3000 пәтердің құрылысы басталды. Қазіргі таңда үш қалада ұйымдастыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оны біз енді құрылыс жұмыстарын біткеніне қарай бере жатармыз. Бірақ қазіргі жоспар бойынша сол ол қараша айы болып тұр. Қараша айында жоспарланған. Бүгінгі тақырыпқа көрерменіміз де видео сауал жолдап үлгерген екен. Соған назар аударсақ. Ассалаумағалейкум, Дәулет Мырза. Мен жас отбасымын. 3 балам бар. Үкіметте жұмыста жоқпын. Қалай үйлі болуға болады? Қандай кеңес бересіз? Өзім жеке көлігім бар, арменский учет. Ақтау өзен таксовать етем. Шай тамақтан, квартплаттан ауыспайды. Осы бір комнатты жалдап тұрам. Келіншегім 4-ші жылы аяғы ауыр. Осы жас отбасына үйлі болғым келеді. Қандай кеңес бересіз? Мадияр Мырза, көрдіңіз ғой, бізге тікелей видео сауалда жолдап, көп балалы әке болғалы отыр. Естідіңіз ғой, сауалды. 4-ші баласына әйел екіқабат екен, Ақтау жаңа өзенінде тұрады. Маңғыстау облысынан хабарласыпты, көлік жүргізушімін, ешқай жерде таксиспін дейді. Енді ешқандай зейнетақы жарна аударымдары жоқ. Бұған қандай кеңес бересіз? Қазіргі таңда енді барлық жас отбасы өздері, жастар 29-ға толмаған секілді бағдарламаларға қатысу үшін ресми түрде жұмысқа тіркелу керек. Ол, мысалы, көлік жүргізуші болғанымен да, ол, мысалы, жеке кәсіпкер ретінде тіркелмесе, қазіргі таңда барлық осы кредит беру мәселесі, несие беру бағдарламаларының барлық түрлеріне ресми түрде бекітілген табыс көздері бекітілмесе, онда кредит алуға қиын болады. Сондықтан да менің бірінші... Яғни тұрақты табысы көрсетілмесе, банктен ипотека алуда қиынға соғады деп айтқыңыз келіп тұр ғой? Тез келген ипотека, тек қана осы бағдарлама емес, тез келген несие
несиенік құралдарды қолдана алмайды. Сондықтан да біріншіден осы жасап жатқан іс-әрекетін заңдастырса, ары қарай жұмыс жеңіл жүреді деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда осы жағдайда тек қана ол баспана деген бақытты отбасы деген 2% несие беру ипотекасы бағдарламасы бар ғой. Оған да қатысу мүмкіндігі бар деп ойлаймын. Өйткені көп балалы жанұя болғандықтан, бірақ дегенмен де оған да ресми түрде рәсімделген табыс көзін көрсетпесе ол бағдарламаны қатысу қиын болады. Сондықтан да бірінші ұсыныс сонда. Рахмет, Мадияр мырза, жауабыңызға. Мадина Медетқызынан да бір сұрақ келіпті. Былтыр бір баламен бір бөлмелі жалдамалы пәтер алдық депті осы бағдарлама аясында. Екінші баламызда дүниеге келіп үлгерді. Енді расширениеге бере аламыз ба дейді? Яғни бір бөлмелі үйден екі бөлмелі үйге кеңейте ала ма? Жоқ, өйткені жалпы бағдарламада белгіленген бұл жалдамалы пәтерлердің барлығы бір бөлмелі немесе екі бөлмелі, бірақ ол құрылыс жағдайына байланысты. Олар 5 жылға бір пәтер береді, сонымен қалады. Өйткені негізінен бұл жұмыс істейтін жастарға арналдықтан оның семьялық жағдайы, мысалы үш баласы бар, екі баласы, бұл ескерілмейді. Сондықтан да Мадияр мырза, менде бір мынандай сұрақ қойғым келіп тұр. Жалдамалы пәтердің құны ай сайын төлейтін шамамен 7000-12000 теңге арасында ғой. Және де бұл отбасылар коммуналды қызметті де төлейді. Енді бұл жаңадан кірген отбасылар қазір ай сайын тұрақты төлеп жатыр ма? Мысалға төлей алмай қалған жағдайда, ақшасы болмай қалған жағдайда не істейді? Сіздер 5 жыл болмаса да үйден шығара бересіздер ме? Әлде бір ескерту қағазы беріле ме? Әлде әкімдіктен сондай отбасыларға жеңілдік қарастырылған ба? Мысалға ата-анасы әйелі мен күйеуінің біреуі аяқ асты ауырып қалды делік, үйде 4 баламен отыр, олар жастары 29-дан аспаған. Бұндай жағдайда қалай шешілген бұл мәселе? Бұл енді бағдарламада келісім шартта көзделген, төлеу енді ай сайын төлеу ол міндет, бірақ дегенмен де осы төлеу 1-2 ай басталды. Қазіргі таңда осындай қарызға батып кеткен жанұялар немесе жастар жоқ деп айтуға болады, бірақ негізінен ондай жағдай туындаса, мысалы жұмыстан айырылып қалса, ол егер де мысалы мемлекет тарапынан басқа жұмыс іздеуге талпыныс жасамаса, онда оның мәселесі қиын болады, шығару мәселесі қарастырылады. Ал егер де екінші жағдай ауырып қалатын жағдайда болса, немесе өзінің еңбек ету мүмкіндігі болмайған жағдайда, ол мәселе ескеріліп, онда былай айтқанда ол ақшаны сол уақытта төлемеу мүмкіндігі. Яғни жағдайға байланысты ескересіздер. Сол жұмыс таппай қалған өзінде де бір 2-3 ай тоқтата тұруға да болады ғой бұл бағдарлама аясында. Иә, бұл онда ішкі негізгі мақсат оны үйден шығарып тастау, ондай мақсат жоқ. Жағдайға қарай қарап жатамыз. Бірақ мысалы әдейі төлемеу, ондай жағдай болып жатса, онда әрине шығару мәселесі қарастырылады. Егер де мысалы түсінікті белгілі бір жағдайлар болса, онда әрине менің ойымша әкімшілік олармен бірде бір келісім сөзге келіп ол мәселені шешеді деген. Оларыңыз жақсы екен. Мадияр мырза, біз тікелей эфирде болғандықтан 75-76-56 номеріне хабарласқан көрерменіміз бар. Сауалы бар сияқты, сұрағын тыңдайық. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Нұр Сұлтан қаласына, менде мынандай сұрақ. Мен өзім 26-дамын және күйеуім 28-де. Мен декретте болғандықтан мен бұл программаға өтпей тұрмын, бірақ күйеуім барлық критерий бойынша келіп тұр. Жаңағы он профессияға және жалақысы барлық келіп тұр. Бірақ біздің пропискаға тұра алмадық, тек осы жылы тұра алдық. Договор бойынша біз шұл жерде Астанада тұрып жатырмыз. Енді мұндай сұрақ, күйеуім справкасын жұмыстан алып және жаңағы договорды көрсетіп қатысаламыз ба? Күйеуіңіз қайда жұмыс істейді? Жаңағы 100 мамандықтың тізіміне енді дедіңіз ғой. Мамандығы қандай күйеуіңіз? Қалай? Мен металлург. Металлург. Мамандығы бойынша жұмыс істеп жатыр госучреждениеда. Түсінікті, сұрағыңыз түсінікті. Мадияр мырза, сұрақ естілді ғой сізге? Иә, шет жағын естідім, бірақ толық мен естіген жоқ. Бірақ қараңыз, жас отбасы өзінің жасы 26-да, өзі декретте отыр. Күйеуі 28-де, металлург барлығы келіп тұр, айлығы 106000-нан асып тұр, зейнетақы жарна барлығы бар. Бір ғана мәселе прописка мәселесі. Тұрақты тіркеуге биыл ғана тұрған, бірақ жұмыспен ауысып келгеніне келісім шарт негізінде жұмысында 3 жылдан артық осы Нұр Сұлтан қаласында тұрады дейді. Осы мәселені қалай шешуге болады деп сауалын қойып тұр. Не істей алады? Қазіргі таңда осы жалдамалы
пәтер беру бағдарының негізгі мақсаты бұл, мысалы, барлық заңда белгіленген, мысалы, ресімделген тәртіпті жасау болатын. Оларға, мысалы, көстігі. Сондықтан да, мысалы, тіркеуге тұрмау мәселесі де бұл негізгі бір критерийлердің бірі болып отыр. Сондықтан да қазіргі өкінішке орай ешкімге істеуге болмайды. Оны 2 жыл күту керек. Өйткені қазіргі таңда осы барлық критерийлерге сай келетін адамдардың саны тек қана өткен жылы тапсырған 6000 адам болды. Барлық критерийлер келіп тұрған. Енді ол жыл өткен сайын көбейеді ғой, себебі мынау прописка мәселесі, айлық мәселесін алдыға қойып біреулер ипі ашып жатыр, келесі жылдары әбден көбеюі мүмкін ғой. Бір жағынан осы бағдарламаның негізгі мақсаты мультипликативтік эффект дейміз ғой қазір. Осы заңда белгіленген зейнетақы жарнасын төлеу, ипі, тұрақты тіркеуде тұру мәселелерін барлығы бұрын істемеген, мысалы, бірақ керек, істеу керек нәрселерді жастар істей бастады. Бір жағынан бұл да бір мотивация ретінде солар үшін болып отыр. Сондықтан да қазір егер де мысалы кезінде тіркеуде тұрмай қазір тұру мәселесін шешіп жатқан адамдар жақсы, бірақ дегенмен де осы ережеде сәйкес 2 жылдық тұрақты тіркеу болмаса онда бұл бағдарлама, яғни ережеге, заңға бәріміз бағыну керекпіз дейсіз ғой. Мадияр мырза, арнайы уақыт бөліп көрерменнің сауалына жауап бергеніңіз үшін рахмет айтамыз. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар және жас отбасы істер комитетінің төрағасы Мадияр Қожахмет. Бізде бүгін жас отбасыларға берілетін жалдамалы пәтерлер жайында біршама талқыладық, және WhatsApp-қа да бір сұрақ келіпті. Бұл бағдарлама келесі жылы, яғни 2021-де де бола ма деген екен. Мен жауап беріп өте салайын. Иә, 2021-де де бұл бағдарлама жалғасын таппақ. Осы тақырып төңірегінде туындаған өзге де сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамызға жазыңыздар. Біз өзге сұрақтарға Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында жауап береміз. Ал қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Біз әдеттегідей халықтан сауал бөлімінде ең жиі қойылатын сұрақтарды талқылаймыз. Инстаграм әлеуметтік желісіндегі парақшамызға жеке кәсіп ашуға үйрететін, үйренуге, оқуға қатысу үшін қайда хабарласу керек, жаңа кәсіпті бастау үшін қаржыны қайдан алуға болады деген сауалдарымыз өте көп келеді. Мәселен, салтанаттан мындай сұрақ келген: мен жалғыз басты анамын, 3 балам бар, қазір жұмыссызбын, дипломым жоқ, өз кәсібімді ашып жұмыс бастағым келеді. 500 мың туралы айтып кетсеңіз, маған бола ма десе, бос деген логиннен сұрақ келген: Павлодар қаласынанмын, өз бизнесімді бастағым келеді, грантқа қалай ілігуге болады, және оны қайдан барып білемін деп жазыпты. Ал жанар есімді оқырманымыз, көрерменіміз, бизнес бастау жайлы толығырақ айтсаңыздар, кімдер қатысалады, орын шектеулі ма, қашан және қайда тіркелу керек деп сұрақ қойыпты. Бүгін халықтан келіп түскен осы және өзге де сауалдарға Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілі Бейсен Жолдыбалиев жауап береді. Экранға назар аударайық. Жоба барысында біз осы жаңағы үш апталық оқу, бұл үш апталық оқудың тек кезегінде олар өздеріне қажетті жаңағы бизнес түрлерін таңдап, бизнес жоспарларын жазып, соның қорытындысы бойынша жаңа сәтті қорғаған азаматтарға осы мемлекет тарапынан 200 МРП көлемінде, яғни 530 мың теңге көлемінде гранттар қарастырған. Әсіресе мынау көп балаларға, одан кейін әлеуметтік төмен азаматтарға осы жалпы мемлекеттен бөлініп жатқан әлеуметтік жоба болғандықтан осыларға біз аса көңіл бөліп, оларға көптеген қолдаулар көрсетілді. Бастау жобасы жайлы қысқаша қосымша ақпарат ретінде айта кетейін. Жоба бойынша оқу тегін. Оқу басталар алдында арнайы хабарланады. Сол кезде барып тіркелу керек. Оқуға қатыспас бұрын азаматтар арнайы тестілеуден өтеді. Бұл тест адам бойында кәсіпкерлікке деген қабілеттілікті анықтайды. Тесттен қорқудың қажеті жоқ, сұрақтары өте жеңіл. Одан өткен азаматтар 20 күн бойы практикалық білім алады, және оларға 16759 теңге шәкіртақы төленеді. Оқу аяқталған соң әркім өзінің бизнес жобасын арнайы комиссия алдында қорғайды. Қорғалған жобаларға кәсіп бастау үшін 6%-пен жеңілдетілген несие беріледі. Ал ең сәтті қорғалған бизнес идеялар үшін қайтарымсыз гранттар беріледі. Өткен жылы ол 530 мың теңге көлемінде болды. Сондай қайтарымсыз грант болып, грант алып мұғалім қызметін тастап кәсіп ашқан жандар да бар екен. Арнайы әзірленген бейне материалға кезек берейік.
Елордалық Гүлжанат Жәдиеваның бұл тігін шеберханасын ашқанына әлі бір ай толмаған. Соған қарамастан жұмыс қызу, тапсырыс берушілер көп. Кәсіпкер келіншектің негізгі мамандығы бастауыш сынып мұғалімі. Бірақ тігіншілік өнерді үйрену қиынға соқпапты. Себебі Гүлжанаттың анасы да әжесі де ісмер кісілер. Балаға мен демалысқа шықтым, со демалысқа шыққан кезде инстапарақшалардан, ленталардан рекламалар көрдім, онлайн сабақ деген. Сыны ойландым енді, неге маған үйренбеске үйде отырып, кішкене балаларымның қажетіне жарар, әйтеп бір нәрсе тіксем де деп. Солай отырып алғашқы, ең алғашқы рет онлайн құрақ көрпенің курсына тіркеліп оқыдым, видео урок арқылы. Солай-солай бастап жаймен алғашқы рет заказ алдым үлкен ресторанға. 30 штук неге орындыққа чехолға. Үйде отырып азынаулық табыс тапқан Гүлжанат өз кәсібін кеңейтудің жолын іздейді. Бастау жобасына қатысып, шағын кәсіпкерлікке берілген 11 гранттың бірін иеленген. Енді өгіздегі әсер, енді ақшаны түсті бірінші кезде сенген жоқпын, одан кейін енді армандап жүрген машинкам қолыма тиді. Ондай 428 мыңның мысалға машинкасын, тігін машинкасын автоматты түрде алам деген, осы тігінге керекті нәрсе алам десеңіз, бұлайша келгенде өзіңіз қимайсыз ғой, бұлай ойлағанда. Біз сол гранттың ақшасына мен солай алдым. Бастау жобасынан басталған кәсіпті әрі қарай дамыту Гүлжанаттың басты арманы. Алдағы уақытта өзі секілді үйде отырған қыз келіншектер үшін тегін шеберлік сабақтарын өткізуді жоспарлап жүргенін де жасырмады. Алдағы үлкен мақсатым мені бизнес бастаудың осы сертификатымен 3 миллиондық грантқа жоба жасып, апрельде соған тапсырып көру. Енді бағымнан көрем, енді алып атсам, үлкен кәдімгі мемналармен осы қолмен қиып отырым, лазеріне нарезка алу 2 100 000 тұратын. Қазір ашып отқан тігін үйіміз әдемі көйлек қой негізі қазақша мағынасы. Соны үлкен кәдімгі бренд қылып қалыптастыру қазақстандық. Ұстаздық қызметін тастап, жеке кәсіпкерге айналған Гүлжанат Жәдиева өзі секілді екі келіншекке жұмыс беріп отыр. Дәл осылай бизнес ашуға ниеттенген 30 мың адамның биыл мемлекеттен жеңілдетілген несие алуға мүмкіндігі бар. Міне, әрекет қылам деген адамға мүмкіндік көп екенін өздеріңізде көрдіңіздер. Мысалы, бастау жобасы басталғалы 118 345 адам кәсіпкерлікті арнайы оқыған. Оның ішінде 29 965 адам жеке кәсібін ашқан. Жалпы бағдарлама бойынша оқығандардың 40 000 жұмыспен қамтылыпты. Оқуды меңгеріп кәсібін сәтті бастаған бір кәсіпкерге орта есеппен 3,3 миллион теңге қаражат берілген. Осы уақыт аралығында кәсіп бастап қызмет етіп жүргендер бюджетке 802 миллион теңге салық төлеген. Ол дегеніміз, сіз өз болашағыңызды қамтамасыз етіп жатырсыз деген сөз. Әлеуметтік төлем төленсе, тегін медициналық сақтандыру жүйесіне қосыласыз, декреттік төлем, жәрдемақы, тағы да басқа төлемдерді ала аласыз. Көрерменнен тағы да сауал келген екен. Әсел Мұтаровнадан сұрақ келген, егер пропискамыз басқа қалада болса, Нұрсұлтанда оқи аламын ба депті. Бұл сұраққа құзырлы органның ақпаратына сүйене отырып, өзім жауап бере кетейін, иә, оқи аласыз, ол үшін осы жерде уақытша пропискаға тұру қажет. Яғни уақытша тіркеу болып табылады. Нұрин Райдан да сұрақ келген, бұл оқуға мектеп оқушылары қатыса ала ма депті. Жоқ, мектеп оқушылары қатыса алмайды, бірақ 2019-2020 жылдарынан бастап Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамасымен 10-шы сыныптарда таңдау пәні ретінде бизнес және кәсіпкерліктің негізі пәні енгізілді. Бұл пән 43 орта мектепте енгізілген. Қазақстан бойынша 1800 педагог осы пәнді оқыту үшін арнайы дайындықтан өткен. Және де мынау мектеп оқушыларына байланысты биыл жас проект, яғни жас кәсіпкерліктерді дайындау курсы да басталуда, құжаттар қабылдау басталып жатыр. 1 наурызға дейін оны жас проект сайтынан көре аласыздар. Әсіресе 14 және 29 жас аралығындағы Қарағанды және Алматы облысының тұрғындары жас проект аясында өз кәсіптерін бастау үшін қайтымсыз 1 миллион теңге, және де жоғарғы білімі болса
бір жыл бойы 60 мың теңге шәкіртақы, ал егерде мектеп оқушысы болмаса, колледж білімі болатын болса, 6 ай бойы 40 мың теңгеден шәкіртақы алып отыруға мүмкіндіктері бар. Бағдарламамызды жалғастырайық. Диар Рутиевтен сұрақ келген, Рутиевадан. 3-ші топ мүгедегімін, 36 жастамын, 4 балам бар, мен бағдарламаға қатысаламын ба, қайда барып тіркелуім керек десе, Сабира ханымнан сұрақ келген, мұғаліммін, әрі көп балалы анамын, жаз айында демалыс кезінде кәсіп ашу туралы оқытса деп, сауалдары мен ұсыныстарын жолдаған екен. Маман жауабына кезек берейік. Осы 20-шы жылы наурыз айында бастауды жоспарлап отырмыз. Бастапқы кезде біз арнайы жарнама береміз, қабылдау бойынша. Ол жерде ең басты құжат жеке куәлігі керек, одан кейін тіркеу болу керек Нұрсұлтан қаласында. Осы екі құжат болса, біз оларды жаңағы Нұрсұлтан қаласында қазір 6 офлайн түрде оқыту жоспарланып отыр, 3 онлайн. Яғни жаңағы көп балалы аналар үйде отырып осы сабақты өтуге мүмкіндіктер бар. Осы жаңағы 10 күндік 3 апталық мерзімді етерек бітірген сайын оның жаңағы грант алуға деген мүмкіндіктер де арта береді. Желі қолданушыларынан тағы да сауалдарына жауап берген Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілі Бейсен Жолдыбалиев болды. Құрметті көрермендер, қосымша ақпарат ретінде айтып өтейін. Міне, бағанадан бері кәсіпкерлік, яғни Атамекен.кз сайтына мен де кіріп отырмын. Осы сайт арқылы ресми сайт, бұл жерден барлық кәсіпке байланысты сауалдарыңызды болмаса жаңалықтарды оқып көре аласыздар, сауалды да қоя аласыздар. Және де Атамекен кәсіпкерлік палатасының нөмірі 1432, яғни бұл қызмет телефоны тегін жұмыс істейді. Өз қалаңыз, өз аймағыңыз, өз ауыл аймағыңызға байланысты кез келген сұрақты осы 1432 нөміріне хабарласу арқылы біле аласыздар. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Сіздерге ескерте кетейін, біздің Instagram аккаунтымызда баспанаға бағыт парақшамыз бар. Соған да тіркеліп қойыңыздар, сауалдарыңызды жолдаңыздар. Және де біз көптеген өзіміздің көрермендеріміздің сұрауы бойынша ертең бақытты отбасы бағдарламасы жайлы сауалдарыңызға жауап бергіміз келеді. Сонымен қатар жалғыз басты аналарға көрсетілетін көмектер мен жеңілдіктер жайында айтып береміз. Ендеше ертең сағат 12:30-да баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.